Ақштың ірі темір жол операторлары мен кәсіподақтары жұмысшылардың жалақысын көтеру және олардың еңбек жағдайларын жақсарту туралы алдын ала келісімге келді. Бұл бүкіл ел бойынша темір жолдардың тоқтап қалуына жол бермеу үшін жеткілікті болады деп үміттенеді. Ол азық-түлік пен жанармай жеткізілімін бұзып, ел экономикасының тәулігіне 2 миллиард долларға дейін шығынын келтіруде. Ақш президенті Джо Байден мұны жеңіс деп атады. Сонымен бірге оның әкімшілігі маңызды тауарларды тасымалдау тоқтатылған жағдайда жоспарлар жасады. Тоқтату қолайсыз, біз қалаған нәрсе емес. Отбасыларға, ауыл шаруашылығына, бизнеске және бүкіл қауымдастықтарға зиян тигізуі мүмкін. Біз мұны екі жаққа да бірнеше рет түсіндірдік. Темір жолдың жабылуы ақштағы жүк тасымалының 30% тоқтата алады, инфляцияны тудырады, азық-түлік пен жанармай жеткізуді қиындатады, көлік проблемаларын туындатады. Бұл ретте келісімдер соңғы минутта ғана жетті. Егер бұл бейсенбі күні түн ортасына дейін болмаса, онда бұл жұмысшылардың ереуілдеріне жол ашады. Ірі кәсіподақтар келісімге дауыс беру керек, алайда егер олар оны мақұлдамаса, ереуілді бірнеше аптаға кешіктіреді. Жалпы темір жол операторлары мен бірнеше кәсіподақ арасындағы келіссөздер 2 жылдан астам уақытқа созылады. Бұл осыған дейінгі болған оқиғалардың есебі. Ішкі тұтынуға арналған астықтың 1/4 бөлігі темір жол арқылы тасымалданады. Сондай-ақ көмір, шикі, мұнай, этанол және басқа да өнімдерді тасымалдау үшін энергетикалық сектор тауарлық пойыздарға сүйенеді. Елу заңсыз мигрант американдық либералды элитаның өкілдері тұратын Мартас Виньярд аралына қонды. Флорида губернаторы Рональд Десантис мұнда мигранттары бар екі ұшақты жіберді. Көптеген басқа республикашылар сияқты ақш демократиялық партиясының жұмсақ көші-қон саясатымен келіспейді. Мигранттардың өздері қайда ұшатынын білмеді. Олардың басты мақсаты жұмыс табу және отбасыларын қамтамасыз ету. Мен Вашингтонда тұрғым келеді, бірақ жағдай басқаша болды. Шамасы Құдайдың бізге деген өз жоспары бар. Енді біз Бостонға қашамыз. Президент Джо Байденнің басқаруымен көптеген заңсыз мигранттар жер аудармайды. Билік оларға баспана сұрау үшін ақшта қалуға мүмкіндік береді. Республикашылар мұндай саясатты сәтсіз деп санайды. Осы жылдың сәуір айында Техас губернаторы Вашингтонға мыңдаған мигранттарын жіберді. Жақында ол тағы келу пунктін қосты. Нью-Йорк және Чикаго. Аризонта губернаторлары мамырдан бастап мигранттарды ақш астанасына жіберді. Рональд Десантис шетелдіктерді Мартас Виньярд аралына апаруды бұйырды. Ол Массачусетс штатында орналасқан солшыл және либералды штаттың бірі. Губернатор Байден Флоридаға мигранттарды жіберуді жалғастырса, бұны бірнеше рет уәде етті. Жазда аралда демократиялық партияның саяси элитасы демалады. Жергілікті жылжымайтын мүлік иелері бұған дейін мигранттармен ынтымақтастық туралы мәлімдеген. Бірақ олар аралға келгенде шешетін жер жоқ екені белгілі болды. Шіркеу оларға уақытша баспана берді. Латын Америкасынан мыңдаған мигрант ай сайын ақш шекарасын кесіп өтеді. Көбісі кешіктіріледі, бірақ белгісіз сан байқалмайды. Лоурайдердің жанкүйерлері Мехико көшелерімен жүрді. Ралли елдің тәуелсіздік күніне орай ұйымдастырылды. Әр түрлі түсті автомобильдер жолға шықты. Көбісі суреттермен безендірілген. Суреттерде менің отбасым бейнеленген. Бұл менің өмірімдегі ең маңызды нәрсе. Әрқашан менің арманым болған Лоурайдердегі қыздың бетін суреттегім келеді. Тәуелсіздік періштесі деп арал. Екінші жағынан менің марқұм әкеме құрмет көрсетіледі. Лоурайдерлер бұл жол жиегі төмендетілген автомобильдер. Әуе суреттерінен басқа олар сәнді хром элементтерімен безендірілген. Бір жыл сайын қандай да бір шара өткізуге тырысамыз. Біздің клуб өсіп келеді. Сондықтан біз митинг өткізіп қанша адамның қосылғанын көреміз. Лоурайдерлерде қуатты қозғалтқыштар мен күшейтілген трансмиссиялар жоқ. Бұл автомобильдер қала көшелерімен серуендеуге арналған. Американдық баскетболдың аңызына айналған Майкл Джорданның жүйесі үшін рекордтық 10 миллион 100 мың доллар табыс тапты. Лот 3 миллионнан 5 миллионға дейін жетеді деп күтілді. Бұл Майкл Джорданның ең танымал футболкаларының бірі. Оны кез келген коллекционер армандайды. Онда 1998 жылы NBA финалында ойнады. Ол соңғы би фильмінде көрініс тапты. Спорттық заттар үшін алдыңғы рекорд осы жылдың басында Диего Марадонаның футболкасы 9,3 миллион долларға сатылған кезде орнатылды.
Джордан жидесі сонымен қатар ең қымбат баскетбол футбоксын айналып бұған дейін. Атақ Коби Брайанттың жабдықтарына тиесілі болған. Ол 3,7 миллиона келді. Сонымен қатар қазіргі аукционда сатылған лот Ярданияның ең қымбат спорттық естелігі болды. Бұрын ол қолтаңбасы бар коллекциялық карта болатын. Филиппиндік әйел Джен наурыз айында өзінің үй жануарларынан айрылды. Бұл небәрі 9 жаста еді және шитсу тұқымына тиесілі болды. Итінен айрылған соң нәзік жан күйзеліске түсті. Ол өз бөлмесінен шықпады. Күтпеген шешім Дженнің депрессиясын жеңуге көмектесті. Ол елде қайтыс болған үй жануарларының ойыншық көшірмелерін жасайтын зауыт бар екенін естіді. Біз табудан айрылған кезде мен Тедди Бэр Бамбанды фабрикасына қоңырау шалдым, өйткені олар оның көшірмесін жасай аламыз деді. Дене пішіні, терісі, түсі барлығы өте ұқсас болды. Оны жеткізгенде біз таң қалдық. Зауыт Пампанга провинциясындағы бұрынғы американдық әскери базының аумағында орналасқан. Мұнда қарапайым ойыншықтар да тігіледі, бірақ бір сәтте құрылтайшыға жаңа қызмет енгізу жайлы идея келіпті. Біз мені 3 жылға жуық уақыт бойы істеп келеміз, бірақ не істеп жатқанымызды жақсарту үшін 1 жылға жуық уақыт қажет болды. Клондар суретке сүйеніп отырып жасалады. Процесс көп уақытты қажет етеді, оның ішінде жануарлардың түсін дәл шығаратын суретшінің жұмысы бар. Әр тапсырыс 1 аптаға созылады, бағасы шамамен 100 доллар. Біз үшін бұл ерекше жұмыс, өйткені оның нәтижесі клиенттеріміздің жүректеріне әсер етеді. Біз оларға көмектесе алатынымызға өте қуаныштымыз. Мұндай көшірмелерді құшақтап сүюге болады. Сарапшылардың айтуынша, бұл үй жануарларын жоғалтудың ауыртпалығын түпсана деңгейінде жеңілдетеді. Мұнда тек иттердің ғана емес, сонымен қатар мысықтардың, қояндардың, тіпті шошқалардың да көшірмелерін жасауға болады. Бұл болашақ ұшақтың алюминий жақтауы, бірақ ол ешқашан аспанда болмайды. Батареялары, пропеллерлері және тағы басқа сынау үшін жасалған тәжірибе Швед Гетеборгінде өтеді. Мұнда 30 жолаушы тасымалдай алатын электр авиалайнерінің прототипі салынуда. Прототиптің сынақтары қымбат, әсіресе сәтсіз сынақтар қалтаға салмақ түседі, себебі барлық бөлшектер авиациялық. Тестілеуден кейін мамандар прототип жасай бастады. Оның сынақтары 2026 жылы жоспарланған, 2028 жылы ұшақ сатылымға шығады. Әзірлеушілер әдеттегі авиалайнерлер сияқты ұшу ауқымы әлі болмайтындығын ескертеді. Электрлік ұшақ бір уақытта 200 шақырым шаталайды. Олар экологиялық таза авиациялық отынмен жұмыс істейтін гибридті электр қондырғысымен жабдықтауды жоспарлап отыр. Бұл ұшу ауқымын 2 есе арттырады. 2050 жылға қарай авиация өнеркәсібі көміртегі шығындыларын алып тастағысы келеді. Авиация үшін бұл өте қиын, бұған біртінде жету мүмкін емес. Ақштың United Airlines және Mesa Air Group компаниялары 200 электрлік ұшаққа тапсырыс берді. Air Canada тағы 30-ын сатып алды. Бұл компания дамуға 5 миллион ақш долларын инвестициялады. Швецияда қазірдің өзінде шағын электр лайнер бар. Ол толықтай дайын сатылатын алғашқы сертификатталған электр ұшағы болды. Жаттығу ұшулары үшін қолданылады. Батарея тек 1 сағатқа жетеді. Сонымен қатар әлемдегі көптеген компаниялар электр ұшақтарын және сутекті қозғалтқыштары бар лайнерлерді жасау үшін жұмыс істейді. Асиге шай жасау үшін кірген австралиялық Ян Уго британдық хуатшайым Консор Камилла фигурасының қасында тұр. 64 жастағы елдің айтуынша, ол британдық корольдік отбасымен байланыста елдегі ең үлкен сувенирлер жиынтығына ие. Ол Чарльзбен қалай кездескенін мақтанышпен айтады. Бұл оның 2015 жылы Сиднейге сапары кезінде болған. Менде қызыл көйлек болды. Жеңдерінің орнына мен одақ Джек жалауларын тіктім. Ол жақындап иығымнан ұстап, өзін ерекше сезінетінін айтты. Өйткені мен оның келуіне арнайы көйлек тіккен едім. Бұл керемет болды. Ян Камилла менде тілдесе алды. Мен олардың суреттері бейнеленген сүлгіні ұстап тұрдым. Камилла оны байқады. Ол менің жаныма тура келді. Біз біраз сөйлестік. And we had a lovely chat for, you know, it's only a couple of minutes, but it was great. Маусым айында Ян патшайым Елизавета II-нің тақтағы 70 жылдығын тойлайды. Енді оның қайтыс болуына байланысты қайғыруда. Ұлыбританияның ең ұзақ билеген монархының үлесі орасан зор дейді. Онда көп нәрсе бар. Онда бір нәрсені бөліп көрсетуге болмайды. Жай ғана керемет әйел еді.
Жәдігер жынаушы өз коллекциясын 1981 жылы естелік монетімен жинай бастады. Ол ханзада Чарльз бен Диананың үйленің тойын арналды. Бүгінде оның 10 мыңнан астам заты бар. Бірақ Ян қол жеткізген жетістіктермен тоқтамайды. Патша отбасы өз атауларын өзгерткеннен кейін ол жаңа сувенирлер ала бастады. Барлығы енді оны орналастыру үшін тағы бір бөлме жеткіліксіз болады. Маған құлып керек. Көшпенділердің бағаларына қалай білім алуға болады? Мұғалім Леонард Гамайк тығырықтан шығудың жолын тапты. Ол орталық Африкадағы Чатта жылжымалы мектебін құрды. Идея сабақ барысында өз сыныбының сыртында ойнап жүрген бағаларды көргенде пайда болды. Мен ренжедім, өйткені бұл уақытта балалар үйренуі керек. Содан кейін мен олардың ата-аналарымен кездесіп, осы мектепті құру идеясын талқылауды ұйғардым. Олар келісті. Содан бері 3 жыл өтті. Қазір жылжымалы мектепте әртүрлі жастағы 69 бала оқиды. Бұл жерлерге көшпенділер маусымдық жаңбыр кезінде келеді. Чатта шамамен 17 миллион адам тұрады. Олардың 7% көшпенділер. Сонымен қатар, ұлдардың 1%-нан азы мектепке барады. Ал қыздар мүлдем бармайды. Леонард Гамайктың мобильді класы байырғы халықтар үшін жаңа мүмкіндіктер ашты. Балалар үлкен жетістіктерге жетуде, олардың ешқайсысы бұрын мектепке бармаған. Енді олар өз аттарын дұрыс жазады, француз тілінде сөйлейді және математикалық есептерді шешеді. Біз үшін бұл өте маңызды. Көшпелілер қауымдастығының жетекшісі білім өз халқының дамуына көмектеседі деп санайды. Ата-аналар балалардың білім алуына қуанышты. Мектептің негізгі қалаушысы да осы жобаның пайдасын көрген. Ол көшпенділерден суға ұқыпты қарауды және сүт өнімдерін көбірек тұтынуды үйренді.